дәл осы Қостанай өңірінде былтыр 33 орман өрті тіркелген. Бұл алдыңғы жылдармен салыстырғанда 9%-ға көп. Сондай-ақ дала өртінің де өрши түскені байқалады. Былтыр көктем күз айларында аймақта 409 тұтану дерегі есепке алынған. Қазіргі таңда облыста өрттің алдын алу шаралары күшейтілді. Аяқ астынан от тына қалған жағдайда оны тез өшіру үшін жеке құрамдар жасақталды. Оларда 140 адам, 29 техника, 73 су соратын құрал дайын тұр. Айтып келмейтін апаттың залалын азайту үшін облыс аумағында ерікті өрт сөндіру құрылымдарын көбейтуге баса мән беріліп отыр. Екі жылдың арасында 717 өрт сөндіру бекеттерін ашылған. Бүгін енді әкімшілік басшылығымен кеңес өткізілді, сонда тағы 4 өрт сөндіру бекетін ашу деп жоспарланып отыр. Әрі орман өрттері болса, бізде мына 3 пойыз бар, мына Қостанай станциясынан Құшмұрын және Тобыл станциясынан сол өрт сөндіру пойыздарды жабдықталады.